өзіңіз білетіндей қазақстан экономикасының локомотив болып саналатын қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы одан әрі компания жұмысының тиімсіздігі бізді алаңдатады компания пайда табудың орнына үнемі өзінің инвестициялық жобаларын жүзеге асыру үшін мемлекеттік бюджеттен қаражат тартуға тырысады қазіргі уақытта жолаушылар тасымалының сапасы өте төмен деңгейде вагон паркі ескірген өз өндірісі мен сервистік қызметі дұрыс жолға қойылмаған 2018 мың он сегізінші жылы бас көлік прокуратурасының қадағалауымен тұлпар тальго қазақстандық вагон жасау компаниясында шығарылатын вагондар бойынша сертификаттарды бұрмалау фактілері анықталды сертификаттарды беру шарттарын тексеруде вагон өндірісіндегі қазақстандық компоненттің іс жүзінде мүлдем жоқ екендігі дәлелденді еуропадан дайын вагондар әкелінген және отандық вагон жасау кәсіпорнының өнім ретінде шығарылған бұл енді ешқандай сынды көтермейді компания басшылығы швейцариялық штадлер компаниясымен құны 1 миллион евродан асатын жеті жүз вагон сатып алу туралы келісімшартты жүзеге асыруды жоспарлап отыр оған қоса қазақстан республикасында бұл көліктерді жөндеуге де техникалық қызмет көрсетуге де біз тікелей мүмкіндігіміз жоқ инфрақұрылым жоқ демек мұның барлығы швейцарияда өндірілгендіктен бюджеттен үлкен шығындарды талап етеді мүмкін темір жол көлігі мен тасымалдау саласының құлдырауын вагон паркінің аянышты жағдайын және жолдардың өте төмен сапасын ктж дан іздеу керек шығар неге біз жағдайдың себебін іздеудің орнына қайтадан қымбат келісімшарттарға отырамыз бұл қандай жоспарлау болғаны 2018 мың он жылдары кезінде қазақстан республикасының прокуратура органдары жүк тасымалдау саласында вагондардың сметалық құнын төмендету олардың мүдделі құрылымдарға нарықтық құннан төмендету сату фактілерімен қоса темір жол қауіпсіздігі саласында орын алған мынадай кемшіліктерді анықтаған бірінші темір жолдағы қауіп қатерлер мен қауіпсіздік тәуекелдерінің дәлелдерімен, дәлелдерімен және фактілермен нақты жағдайды бұрмалауы ол деген сөз теміржол пойыздары мен жолдардың тозуы және олардың сапасыз жұмыс жасалуы екінші жыл сайын магистралдық желіні жөндеу кезіндегі ұрлықтың және квазимемлекеттік сектордан қаражатты жымқыру схемаларының салдарынан жүк және жолаушылар тасымалының жолдан шығып кетуі үшінші кірме жолдарды тұйық жолдарды вагон жөндеу кәсіпорындарын теңіз портын және көлік саласындағы басқа да кәсіпорындарын жекешелендіру бойынша заңсыз схемалар құруды Төм темір жол көлігінің жолаушыларына және мүгедектерге көрсетілетін қызметтердің сапасы мен құқықтары бойынша заңсыздықтар анықталған шын мәнінде қазақстанның транзиттік потенциалы өте мықты ұлы жібек жолы өздеріңіз білесіздер ә, біздің мемлекеттің тарихына сай темір жолының ұзындығы он алты мың алты жүз километрді құрайды елдің осындай транзиттік потенциалын арттыруға кедергі келтіретін ктж ның олқылықтары мына төмендегідей бірінші кезекте көліктік логистикалық ә, тұржымдаманың дұрыс болмауы бұл жөнінде президент айтып отыр бүгінгі күні ктж компаниясы жүзеге асыратын жобалардың тиімсіз болуы компания қарыздарының үнемі өсіп отыру және оның басты проблемаға айналуы бәсекеге қабілетті тарифтік саясаттың болмауы кірістер мен шығыстар есебінің ашық жүргізілмеуі вагондар мен локомотивтер паркінің ескіруі темір, жол, темір жолдардың әбден тозуы тасымалдауға қатысушы жеке компаниялардың әлеуметтік жауапкершілігінің жоқтығынан болып отыр жоғарыда айтылған мәселенің бәрін ескере отырып құрметті әлихан асханұлы осыны реттеу мақсатында қандай кешенді жұмыстар бар екендігі және прокуратураның тапқан олқылықтарына кімнің жазаға тартқан жөнінде есеп беруіңізді сұраймын